Енді біз дайындаған заң бұзушылыққа қатысты бір кестеміз бар еді, соған назар аударсақ. Ерғанат, Ерғазы мырза. Алматылық салық органдары тарапынан салық төлеушілерге жыл басынан бері заң бұзушылық есеп айырмашылығы бойынша 30 мың ескерту беріліпті. Бұл ескертулердің басым бөлігі расталып, 58 миллиард теңгеге есептелген. Бұл қала бойынша түскен жалпы салықтың 20%. Бұл ретте кәсіпкерлер қандай заң бұзушылықтарға жол береді? Ерғанат мырза, бұл сұрағым сізге бағыттайын. Мына сараптама бойынша кішкене түсініксіздеу болып тұр. Қандай ескерту екен? Егер ол ескерту болса, 58 миллиард дегеніміз не? Деген сияқты. Бұл жерде заң бұзушылық есеп айырмашылығы бойынша ескертулерді айтады. Жыл басынан бері Алматы қаласы бойынша. Жалпы сондағы жымқырып қалғысы келген, или жауап қалғысы келген осы есеп айырмашылығы бойынша 58 миллиард теңге сол айырмашылық тапқан болу керек саған. Енді мен бай түсінген сияқтымын. Негізінде сараптама жасалған кезде оның қазір нәтижелерімен көрейін. Ал негізінде бұл менің ойымша біз жаңағы камералдық бақылау дейді. Біз тексеруге шықпай бар ақпараттық жүйемізді қолданып, салық төлеуші бойынша бізде бар ақпараттарды қолданып, өзіміз сараптама жасаймыз. Сол сараптаманың негізінде салық төлеушілер жіберілген қателіктер анықталады. Қателіктер бар, салық міндеттемелерін толық немесе уақытылы орындалмай жатқан жағдайлар бар. Сол камералдық бақылау бойынша біз салық төлеушілердің атына өздері оны өз тарапынан өзгертулер енгізіп, түзету үшін хабарлама жібереміз. Қазіргі біздің салық саясатының негізі бүгінгі күн осы болып тұр. Жаңа біз айттық қой, тексерулерді азайтамыз. Бүгінгі күнге, мысалы 2000 жылдармен салыстыратын болсаңыз, салықтық тексеру 3,5 есеге азайды. Ол тексерудің көбі 60% жабылуға байланысты өздерінің шағымдары бойынша жасалды. Ал негізінде біз жағынан жаңағы тексеру азайды деп отырмыз. Енді тексеру қалай азайып, біз неге көштік? Біздің көшіп отырғанымыз сол камералдық бақылау. Хабарлама ретінде салық төлеушіге ескерту, салық төлеуші өзінің қатесін қағаздарынан қарап, өз тарапынан өзгертіп, жаңа қосымша есептемелерін өзгертіп тапсырады, сөйтіп өзінің қателіктерін жою. Мына 58 миллиард өткені бүгінгі сол камералдық бақылау бойынша салық төлеушілер өздері қателерін түзетіп, сол түзетудің арқасында қосымша есептелген Алматы қаласы бойынша салық 61 миллиардты бүгінгі құрап отыр. Мысал, мына салық әкімшілендіруін жүргізу саясат. Менің ойымша осы сараптама соған қатысты деп ойлаймын. Мына 30 мыңның төңірегінде біз жаңа хабарлама жібергеніміз рас. Ол сараптаудың қазір жартысы автоматтандырылған. Салықтық есептемен жаңағыдай тексеріп, компьютер өзі қарайды қандай қателіктері бар. Ерғанат мырза, қазір камералдық бақылау мәселесіне қайтадан оралатын боламыз. Енді Ерғазы, сіздерде осындай жағдай кездесті ма? Салық органдары тарапынан ескертулер жіберіп, қандай да бір тексеріс, сондай жағдайлар болды ма? Енді салық комитетінен келіп тексеріп, бұл жылы болған жоқ. Енді бұл жылда атақ болай ешқандай бізде ондай жауапкершілік көзімізде болғаннан кейін, салық төлеп отырғаннан кейін ешқандай оларға ешқандай реніш теңге болған жоқ бізде салық төлеушілерге. Жақсы, рахмет. Жалпы жап жақсы заңдарға қолданып, жыл сайын салық кодексіне өзгертулер енгізіліп жатады. Дегенмен мына айтылып жатыр, қасым пікірлер, жалған кәсіпкерлік, алаяқтық схемалар, қосымша құн салығын қайтару, қасақана банкроттық жасау, тұрғын үйді жалға беру кезінде салықтан жалтару мәселелер тыйылмай отыр. Осының сыры неде, Ерғанат? Енді бұның бәрін жаңағы схемаға жатқызуға болмайды, өйткені көп жерде жаңа біздің камералдық бақылау бойынша салық есептелініп жатыр деп айтып жатырмыз ғой. Енді мәселен, Алматы қаласы қазір республиканың бюджетінің едәуір доноры болып есептелінеді. Біздің Алматы қаласындағы салық төлеушілерден республиканың бюджетінің 1/3 бөлігі құралынады.
Енді оның бәрі кімнің арқасында? Осы біздің кәсіпкерлердің, адал кәсіпкерлердің арқасында. Осы біз бюджетті қамтамасыз етеміз. Ал енді жаңа қателіктерді салықтан жалтаруды екіге бөлуге болады. Біріншісі жаңа жіберген қателіктер байқамай жіберілген, немесе бір уақыт тапшы болып, немесе заңдаманы білмей қалып деген. Ал екінші жағы, оны біле тұра әтейіс деген. Енді мысалы, жалған кәсіпкерлік мәселесін алатын болсақ, жалған кәсіпкерлік деген деңгей, ол категорияға мына бір күндік мекемелерді ашып, өздерінің активтерін, ақшаларын сол арқылы шығарып ап, өздеріне жалған құжаттар арқылы жаңа салықты төлемін азайту үшін шығындарын көбейтіп көрсетіп деген сияқты мына жалған кәсіпкерлік соған байланысты. Мына біз көлеңкелі экономиканың деңгейін айтқан кезде сол жалған кәсіпкерлікпен тікелей байланысты. Ол дегеніміз мына үлкен мекемелер бар, үлкен жаңағы қаржыны игеруде әрбір топтар сондай жалған кәсіпорындарды құрып, бір жалған адамның құжаттарыменен сол арқылы, соның есеп шоты арқылы өзінің ақшасын, активтерін шығарады. Оған жалған документ жасайды. Мынандай қызмет сатып алдық деп ақшаны шығарады. Негізінде ондай қызмет болған жоқ. Жалған кәсіпкерлік деген ол сол. Ол бойынша енді мына камералдық бақылау, қазір енді біз мына салық төлеушіні тіркелген уақыттан алдын ала қазір сондай шаралар қолданып отыр. Одан кейінгі кезде мына көп жаңағы обналичивание деп айтамыз ғой, мына жалған кәсіпкерлер арқылы өздерінің активтерін банктік шот арқылы шығарып алу. Енді ол жерде банк арқылы болғаннан кейін банк оны білмей қалуы мүмкін емес. Сондықтан қазір заңға сондай бір өзгерістер енгізілуі мүмкін. Біз қазір соны қарастырылып жатыр әр деңгейде комиссиялармен. Банктің де жауапкершілігін арттыруда. Енді жалған кәсіпкерлік бойынша оның соның қызметін қолданып жалған құжат жасаған бойынша біз олармен де хабарлама арқылы жұмыс жүргізіп отырмыз. Бұл жерде де схемалар бар. Енді мына банкроттық, жалған банкроттық ол да соныменен тікелей байланысты. Мәселен, жаңағы дұрыс жұмыс істеп жүрміз деген сияқты көрсетіп келіп, одан кейінгі кезде бүткіл өзінің активтерін басқа жаққа шығарып, біз бәріне қарызбыз, сот арқылы бізді банкрот таныттыңыз деген сияқты заңның сондай олқылау жерлеріменен кейбіреулер қолданып атады. Енді биыл ол жағынан да салық жаңа басқа да заңнамаға Қазақстан Республикасы өзгерістер енгізіліп, енді мына банкроттық бойынша сол бұрын мына заңды тұлғаға шешім қабылданатын болса, қазір жеке тұлғаға ол жаңағы кәсіпкердің басшысы, кәсіпкерліктің есепшісі, немесе жаңа қаржылай басшысы, олардың бәрінің жаңа жауапкершілігі есеп жүзеге жаңағы асыраған кезде жұмыстың бәрін соның бәрі қаралатын болады. Бұл жерде айтып кетейін, жалпы жыл басынан бері алматылық 30-ға жуық кәсіпорын өздерін банкрот деп жариялапты. Жалпы банкрот деп жариялау оңайтылып жатыр ма қазір? Мысалға, шын мәнінде банкрот болып қалуы мүмкін ғой кейбір компаниялар. Ол да бар. Енді бұл жерде мына негізінде жақсы сұрақ болды. Былтыр, биыл мына банкроттық бойынша одан кейінгі кезде жаңағы мекемелердің әл-ауқатын жақсарту бойынша реабилитация деп айтамыз ғой. Сол бойынша заңнамаларға өзгерістер кіргізіліп, енді жаңағы өзінің міндеттерін орындай алмай қалған басқа тұтынушылардың қарызын бере алмай қалған мекемелер болып жатса, бірақ та ол өзінің жұмысын дұрыс жолға қойып, алдағы уақытқа өздеріне жоспар құрып, сол тығырықты кезеңнен шыға алатындай жоспары болса, жаңағы реабилитация беріп, соттың шешімімен. Жаңағы оның ішінде салықтық та төлемдер болса, оны ары қарата ұзартып мерзімін. Сөйтіп
жаңа өндүрүстүк мекемелер бар деген сыякты. Эл жумушкерлер бар, олар жалақы алуу керек. Энди әлеуметтік мәселелер бар ішінде. Сондай жағдайларда заңда оның бәрі көрсетілген, оған жағдай жасап көмек көрсетілген. Бізде қазір тіркелген кәсіпорындар деген кестеге назар аударайық. Алматы қаласы бойынша тіркелген кәсіпорындардың тең жартысына жуығы жұмыс істемейді екен. Оны мына кестеден көріңіздер. Жұмыс істемейтін кәсіпорындар салық төлей ме? Олардың санын өзіңіз көріп отырсыз. Ана жасылмен көрсетілген жұмыс жалпы тіркелген кәсіпорындар, ал төмендегі сарымен көрсетілген бұл жұмыс қазір жұмыс істейтін нақты кәсіпорындар. Сонда менде бұл жерде мынандай заңды сұрақ туады. Жұмыс істемейтін кәсіпорындар салық төлей ме жалпы? Олардың неге әлі саны көп? Енді мынандай мәселе бар. Біздің салық кодексінің өзінде сондай ұғым бар, әрекетсіз салық төлеуші деген. Мәселен, ол заңды тұлға болсын, жеке кәсіпкер болсын, салық кодексі бойынша егер де қызметі уақытша тоқтап жатса, бір жұмыстарға келмей, онда салық есептемелерін өткізуді, қызметін, кәсіпкерлігін тоқтатып қоюға болатындай сондай норма бар салық кодексінде. Енді мәселен, сіз өзіңіздің жеке кәсіпкерлігіңізді аштыңыз, біраз уақыт істеп келгеннен кейін жаңа сізге товар уақытысында келмеді ма, немесе сіз басқа жерге бағытыңызды бұрып, ол кәсіпкерлігіңізді тоқтататындай жағдай болып жатса, сіз бізге арызыңыз жазып, тоқтағанын айтып, салық есептемесін жаңа нөлдеп құры тапсыра бермей, салық есептемелерін тоқтатып қоюға болады 5 жылға дейін. Уақытша тоқтатылған. Енді ол уақытша тоқтатылғаннан кейін жаңағы жұмыс істемейтін кәсіпорындардың қатарына кіреді. Енді бүгінгі күнге алсақ, мәселен, 130 мыңның төңірегінде жеке кәсіпкерлер бізде тіркелсе жалпы, соның 90 мыңы салық есептемесін өткізіп, салығын төлейді. Енді жаңа оны айтып отырғанымыз, оны сол ар жағындағы жаңа 30-40 пайызы уақытша тоқтатылып болған. Оның ішінде тағы да мен жаңа басында әрекетсіз салық төлеуші бойынша айтып кеттім ғой. Жаңа кейбіреулер салық есептемелерін өткізбей, хабарласпай, сөйтіп салық органымен хабарын үзген салық төлеуші, оны басқаша жаңа тізімге қосып, оның да тізімі бар. Түсінікті, Ерғанат. Енді мен мына мәселеге көңіл аударғым келіп отыр. Салық органдары халықпен, кәсіпкерлермен тікелей жұмыс жасауды білмейді. Салық органдарының барлық қызметкерлері төрт қабырғадан шықпайтын кеңсе шенеуніктеріне айналып кеткен деген сияқты, кәсіпкерлермен тікелей жұмыс жасамайды, олардың қайда орналасқандарын білмейді деген сын пікірлер бар. Енді сіз, Ерғазы мырза, сіз өзіңіздің пікіріңізді айтсаңыз, салық қызметкерлерінің жұмысына көңіліңіз тола ма?